Не болды, Малика? Жоспарың орындалмай қалды ма? Әзірше. Кірімді жұлып кетіпті ғой кәдімгідей. Әзірше. Бірақ ол жоспарды кез келген сәтте ауыстырып жіберуге де болады. Жоқ, Шақпырза, мен ешқандай жоспар да болған жоқ, ештеңе болған жоқ. Енді бірге тұратын құрбың айтып жатыр ғой, біз бізге неге кетесің? Қуаныштым жалғасқан таныстықтарының, Кенжебек пен Ақбөбеннің. Білмеймін түріңнен ол. Иә, басқаша да жасауға болады ғой негізі. Иә, Данияр. Шақкер мырза, сіз бірде айттыңыз ғой, камераны мүлдем ешқашан алдауға болмайды деп. Соны қазір алайық та камераға жақындатайық, мен Маликаға бір сұрақ қояйыншы. Жақындатыңыздаршы. Zoom in. Уже крупный план. Малика, басталды. Бекболатқа кіріп кішкене болсын, бір сезім бар ма сенде? Ешқандай сезім жоқ. Камера кезінде ұнатып келдім, симпатиям болды, танысып көрдік. Ондай ештеңе болмады. Сіздің ресми жауабы осы, бірақ жүзі басқаша бір дүниелерді айтып тұрған сияқты, бірақ енді ешқандай сезім жоқ, Шақмырза. Сезім. Мә, қазір біз шымылдық жабуымыз керек, иә? Камиланы шығарып салуымыз керек. Ең қызығы қазір үміткер Маликаға келген болса, не болып кетеді онда, Құдай-ау? Не болады онда, Малика? А, Маликаға келсе не істейміз? Бекболат жылайтын шығар онда. Білмеймін не болады екен. Әзіл ғой, әзіл. Малика, жүзің басқаша айтты ғой жалпы. Жоқ, жүзім нормально. Егер үміткер келсе, таныстық болады. Сол үміткерді алдау үшін отырмыз ба біз? Шақмырза, мен ешкімді алдайын деп айтқан жоқ. Қандай сезім, Бекболат, менің сезім бар деп айттым ба? Вот именно, жоқ сезім. Иә? Бірақ үміткеріңмен қаңғырма деп айтасың. А, не үшін ол? Просто достық қарым-қатынас сабота ғой. Дұрыс, әр досын айтасың ғой сөйтіп. Сонымен кімге келді үміткер? Жанғали. Мен Ерланға келді деп ойлаймын негізі. Нұрлан айта ғой. Менің барас сырымды білетін, нанды бірге бөлісіп жүрген досыма келген сияқты. Бек Сұлтанға деп жатыр. Бота? Мен де Бек Сұлтанға деп ойлаймын. Бек Сұлтанға деп ойлайсың. Иә, Бек болады. Мен ойымша Мұсаға келген сияқты. Мұсаға дейді. Данияр мен Арайлымның да пікірі бар, тезірек айт. Мен ойымша тоқтамай бүгін сөйлеп отырған Мединаға келді ойлаймын. Мединаға, иә, көп сөйледі бүгін. Жауабын экраннан көрейік. Твое тело, у-ля-ля, мама сита, у-ля-ля, между нами, у-ля-ля, у-ля-ля, у-ля-ля. Эй, бомбита, у-ля-ля, мама сита, у-ля-ля, залипаю на тебя, как уносишь ты меня. Мұса, үміткер сені таңдады, келі отыр, жайға, сіз көңілген қалай? Ассалам алейкум тағы да, баршаңызға. Сен байқадың ба, саған үміткер келіп еді, бірден үнсіздік пайда болды мына жерде. Не болады екен тағы да деп. Я, кенже келе ғой, отыра ғой, ақиқатты жақсы көресің ғой. Ақиқатты айтқыш жігіт. Неге бәрі қорқып отыр деп ойлайсың? Қорқып отыр деп ойламаймын, енді білмеймін неге екенін. Бірақ жоғалды көңілі толмай отыр. Рахмет үлкен. Жалпы мен сендердің жаңағы схемаларыңды, Маликаның планын, жоспары мен жаңағы стратегиясын түсіндік. Сенің стратегияң қандай? Балықшымын деп кәдімгідей әзілдетіп жатсың. Бірақ сонда сен балықты осы жерден аулайсың ба? Жоқ әлде экранның ар жағынан аулайсың ба? Қалай ол? Ыңғайына қарап көре береміз ғой. Қай жақтан түседі сон? Қай жақтан түседі сон? Енді құрметті көрермендер, енді арамыздағылар біз білеміз, иә, қатысушылар балықшы деп қалжыңдаймыз. Ал үлкен кісілер басқаша ойлайды екен де, негізі. Иә, жаңағыдай жүргіш, қызғұмар деген сияқты. Негізі мүлдем ондай емес. Сонан кейін тағы да бір екі талаптарым бар еді ғой мен, Шақмырза. Ауылда тұрады міндетті түрде деген сияқты. Иә, иә, иә. Мен ол нәрсенің бәрін қалжың ретінде айтқанмын, қызды сынау ретінде айтқанмын деп үміткерім келген кезде бәрін айтып тастағанмын ше. Айтпай тұра айтайын қалғанын, иә. А, демек енді ауылда тұру керек деген талап өзгерді дейсің ғой. Ол талаптар ол өзгерген болуы мүмкін. Өзгерген сияқты ғой, а? Ол өзгерген болуы мүмкін. Оның өзгеруіне не себеп болыпты, а? Ай, соңғы екі қыз себеп болды ау соның өзгеруіне. Жарайды, ендеше үміткерге бұл жақсы жаңалық па, жоқ па? Өзінен сұрайық, келіңіз үміткер. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Танысайық, есіміңіз? Есім Аяна. Аяна.
Аяна, қазақсыз ба? Иә. Yeah. Таза? Иә. Yeah. Қызық, бір шатыс бар сияқты басқа бір ұлтпен. Қан аралас сияқты ма? Өркеннің Наргизасына өте қатты ұқсайды. Наргизаның өзі Instagram аккаунтында Метиска Наргиза ғой, ол да бір шатысы бар сияқты. Өте сұлу қыз келді, Мұса. Аяна, жасыңыз нешеде? Жасым 19-да. Оқу оқисыз, е? Мен средне образование бітірдім, мектепті и колледжді бітірдім. Мамандығым инженер-технолог. О, керемет. Жоғарғы оқу орнына түсейін деп жатсыз ба? Құдай қаласа. Бұйыртса, осы жолы түсесіз, е? Неге Мұсаны таңдадыңыз? Білмеймін, жүрегім жақындығын сауған жүр. Жақын болғаны Мұса болды ма? Енді былай көрген кезде түрі ұнайды. Одан кейін жалпы бағдарламадан бақыладыңыз ба? Жоқ. Білмейсіз мінезі қандай екен? Жоқ. Бір рет көргем, жүрегі потом көрмен. Қай жерде көрдіңіз? Бағдарламада ма? Жоқ. Өмірде? Иә. Өмірде қай жерде кездестірдіңіз? Просто былай кез қаламыз, потом көрсіп. Былай кездестік болғанда нақты қай жерде? Мысалы, бір мейрамханада, немесе көшеде? Музей. Ау? Айтсаңыз, танып қоямыз? Лифта. Негізі Мұса сізді танымайды? Жоқ. Танымайды. Сонда лифта Мұса кіріп келген кезде сіз оны бірден таныдыңыз ба? Оның Мұса ғой? Жоқ, танымадым. Сонда оны қалай таптыңыз? Прямой эфир ұлданан көріп жатқам. Маған жұмысым, блогерлармен жұмыс істеймін да. И ұлданан көріп жатқан кезде... Ұлдананы біздің дананы? Жоқ, басқа. Басқа, Сұрақтан көріп қалдым. Сол жерде көріп жүргенсіз негізі? Жоқ, көріп жүрген жоқпын. 2-3 күн бұрын прямой эфир жасады вроде бы, и сол кезде нечайно кіріп қалдым. Былай болды, иә? Сіз күндердің бір күнде лифтта Мұсамен кездесіп қаласыз. Қандай сымбатты жігіт екен деп ойлайсыз, және түрін есіңізде бірден сақтап қаласыз. Фотографический память. Қызық екен, содан кейін сәйкестік, иә? Сол бір блогердің тікелей эфирінде Мұсаны көріп қаласыз. Мұса екен түсінесіз. Өзінің тікелей, екі адам қосылып отқан деп? Жоқ, бір адам. Тек қана Мұсаның тікелей эфиріне кіреді. Мұсаның тікелей эфиріне қалай тап болдыңыз? Іздеп табады да енді Инстаграмнан. Мен мысалға лифттан бір таныс емес жігітті көрсем, оның аты кім, оның Инстаграмы қалай білмейді? Жоқ, смотрите, я Ұлданы чекал, получается. Во время этого там они видео и так далее снимали, я там прочекала. Әйтеуір біреудің парақшасында... Данадан Мұсаны табады, Мұсаны тікелей эфирін табады, сөйтіп қарайды, сөйтіп қызығып келеді дейсі. Қызық екен жалпы. Бір көргеннен түріңді жаттап алыпты Мұса. Мұса. Мұса жоқ десең. Сәлем асып ба? Сәлем етіс бе? Сен диверейін, е? Дивер. Танысқама өте қуаныштым. Диверіңіз. Сен сонда сен дейсің де, ол саған сізді өкер. Қош келдің, таңдап келгенге өте қуаныштымын, бірақ есіме түспейді, қандай лифтта жолып қалғанымыз. Естімей қалдым дейді сұрағыңыз. Сіздің жүкеңізді. Кішкене шымылдыққа қарап отырсаңыз, мүмкін одан да жақсы естіледі ма? Вашым жүкең деп жүрлі. Түсінікті. Қайғыз етті сенге. Үйдегілер біле ма негізі? Қай жақтан боласың? Мен Тараздан, анам білет. Мен анам ғана бар. Тағы бір сұрақ қойыншы. Мұсаның дәл сол үйде тұрғанын, немесе тұратының қайдан білесіз? Қайдан білесіз? Мен сол жақта тұрғам, мен көшіп бар жатқам. Мұса мүмкін қонақтам еді? Мен білмеймін, мен просто совпадение. Жоқ, вашым ЖК дедіңіз да, соны қайдан білет деп тұрғаным ғой? Енді, бір лифттан кетіп баратқаннан кейін, сол жақта тұратын шығар деп ойлап. Біреуге қонаққа келген шығар? Білмеймін. Білмейсіз сол жағын. Ту, Камила ханым, жағасын арамасаңыз шығын ғой? Камила кәдімдей, адвокат болып. Шақ керімнен жыққан ғой деймін. Бірдеңе подозрительный деп тұрсыз ғой, деп. Мүмкін. Руың кім болады? Арғын. Арғын, күшті. Отбасыда қанша адамсыңдар? Мама, сестра есть. Все. Үшеу. Үшеу ма? Да. Әкем жоқ. Арғынның ішінде қайсысы? Білмеймін. Білмеймін дейді.
Арғының ішінде Мұса өзің түсіндіріп берерсің. Аянаға бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бір көргеннен ғашық болуға сене ме? Өйткені Аянаның айтуынша бір көргеннен есте сақталыпты. Бірақ ғашық болды ма? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Студиямызда жаңа таныстық, Мұсаны таңдап, Аяна есімді үміткер келді. Аяна жалпы жаңа ғана біздің өркеннің Наргизіне ұқсайды деп жатқан едік. Наргиздің өзі қарап отыр екен бағдарламамызды. Және жаңа Олжас қайтып жатыр екен, шошып кеттім кәдімгідей, өзім кіріп келгендей көрінді деп. Наргиза сәлем. Ол мәселені жеке талқылаймыз, бірақ жаңағы Аяна, сізге сұрақ қойдым ғой, бір көргеннен ғашық болуға сенесіз бе? Иә. Сенесіз. Ал сен сенесің бе мысалы? Жоқ, сен. Ғашық емес, бірақ ұнату деген нәрсе шығар. Бір көрген. Симпатия. Бір көргеннен ұнату деген нәрсеге мен сенеме. Мысалы, мынандай дүние болуы мүмкін бе? Мысалы, қызды бір көрдіңде болды, бұл менің болашақ жарым. Ондай нәрсе әлі болған жоқ деп ойлаймын. Егер болғанда мен уже үйленіп кетер едім. Жоқ, егер ол мүмкін бе? Ондай дүниеге сенесіз? Мүмкін, мүмкін. Мүмкін. А, екеуі де сенеді екен. Аяна, сіз қызғаншақ жансыз ба? Жоқ. Мүлдем. Бұл өте маңызды сұрақ және өте жақсы жауап деп ойлаймын Мұса үшін. Өйткені Мұса кәдімгідей тіпті қалжыңдап та жатырмыз ғой, балықшы деп кәдімгі қармақтарын жан жаққа іліп қояды, қайық, қай қыз ілге деген деп, қыздарға қалжыңдап деп айтады өзі. Сондай бір ерекше бір көңіл бөліп жібереді де, содан кейін ол қыздар үміттеніп қалады. Ондайды көрген шығарсыз сен. Просто Инстаграмнан көрген, но қатты аса мән бермедім. Дұрыс көрмей ақ қойдым. Соған кішкене мән беріп қарау керек еді. Өйткені кеше ғана мысалы Ақеркеде осы мәселе бойынша ренжуін айтқан еді. Өзі келіп қолымды ұстап ұзақ амандасып тұрды да, содан кейін елдің бәріне Ақерке менің қолымды ұстап жүр деп жариялап жатыр деген сияқты ренжістері бар еді. Жалпы негізі бар ғой, балықшылармын, балықшылармын дейсіңдер, бірақ негізі теңізге балық аулауға шыққанда өте мұқият болу керек. Өйткені қармағыңа үлкен балық ілініп кетсе, онда жалпы керісінше балықты сен емес, балық сені ұстап теңізге алып кетуі мүмкін. Маликаның мысалынан көріп отырмыз. Сондықтан балықшымын деп жайбарақат жүрудің де қажеті жоқ. Негізі, егер дәл сондай жағдайлар болашақта қайталанатын болса, сізбен танысып жатқан кезде не дейсіз? Қалай әсер етеді сізге? Онда тұрған іштеңе жоқ деп ойлаймын. Келді, амандасты. Онда тұрған іштеңе жоқ деп ойлаймын деді. Мен осы жерде айтып өтіп кетсем. Иә. Жаңағы халықтың көбісі дұрыс түсінбей жатыр, Ақеркеде кетер емес деп ойлап қалмасын деп бір нүктесін басымды ашып алғым келеді да. Және Мұса қатты өзіне көп алып жатқан сияқты келген сайын қармағын лақтырып, мен сенің қармағыңа ілінетін балықтардың қатарынан емеспін. Жарайды ма? Жарайды. Мен саған қармақ лақтырмаймын. Жарайды, рахмет. Келістік, келіскен сияқтымыз, е? Енді бағанадан бері енді қыз...
Студиямызда жаңа таныстық, Мұсаны таңдап, Аяна есімді үміткер келді. Аяна жалпы жаңа ғана біздің Өркеннің Наргизіне ұқсайды деп жатқан едік. Наргиздің өзі қарап отыр екен бағдарламамызды. Және жаңа ол жасқа айтып жатыр екен, шошып кеттім кәдімгідей, өзім кіріп келгендей көрінді деп. Наргиза сәлем. Ол мәселені жеке талқылаймыз, бірақ жаңағы Аяна, сізге сұрақ қойдым ғой, бір көргеннен ғашық болуға сенесіз бе? Иә. Сенесіз. Ал сен сенесің бе мысалы? Жоқ, десе. Ғашық емес, бірақ ұнату деген нәрсе шығар. Бір көргеннен. Симпатия. Бір көргеннен ұнату деген нәрсеге мен сенемін. Мысалы, мынандай дүние болуы мүмкін бе? Мысалы, қызды бір көрдіңде болды, бұл менің болашақ жарым. Ондай нәрсе әлі болған жоқ деп ойлаймын. Егер болғанда мен уже үйленіп кетер едім. Жоқ, егер ол мүмкін бе? Ондай дүниеге сенесің? Мүмкін, мүмкін. Мүмкін, иә? Екеуі де сенеді екен. Аяна, сіз қызғаншақ жансыз ба? Жоқ. Мүлдем. Бұл өте маңызды сұрақ және өте жақсы жауап деп ойлаймын Мұса үшін. Өйткені Мұса кәдімгідей тіпті қалжыңдап та жатырмыз ғой, балықшы деп кәдімгі қармақтарын жан-жаққа іліп қояды, қайық, қай қыз ілге деген деп, қыздарға қалжыңдап деп айтады өзі. Сондай бір ерекше бір көңіл бөліп жібереді де, содан кейін ол қыздар үміттеніп қалады. Ондайды көрген шығарсың енді. Просто Инстаграмнан көрген, но қатты аса мән бермедім. Дұрыс, көрмей ақ қойсын. Соған кішкене мән беріп қарау керек еді. Өйткені кеше ғана мысалы Ақерке де осы мәселе бойынша ренжуін айтқан еді. Өзі келіп қолымды ұстап ұзақ амандасып тұрды да, содан кейін елдің бәріне Ақерке менің қолымды ұстап жүр деп жариялап жатыр деген сияқты ренжістері бар еді. Жалпы негізі бар ғой, балықшылармын, балықшылармын дейсіңдер, бірақ негізі теңізге балық аулауға шыққанда өте мұқият болу керек. Өйткені қармағыңа үлкен балық ілініп кетсе, онда жалпы керісінше балықты сен емес, балық сені ұстап теңізге алып кетуі мүмкін. Маликаның мысалынан көріп отырмыз. Сондықтан балықшымын деп үйтіп жайбарақат жүрудің де қажеті жоқ. Негізі, егер дәл сондай жағдайлар болашақта қайталанатын болса, сізбен танысып жатқан кезде не дейсіз? Қалай әсер етеді сізге? Ода тұрған іштеңе жоқ деп ойлаймын. Онда тұрған іштеңе жоқ деп ойлаймын деді. Мен осы жерде айтып өтіп кетсем, жаңағы халықтың көбісі дұрыс түсінбей жатыр, Ақеркеде кетер емес деп ойлап қалмасын деп бір нүктесін басымды ашып алғым келеді да. Және Мұса қатты өзіне көп алып жатқан сияқты, келген сайын қармағын лақтырып, мен сенің қармағыңа ілінетін балықтардың қатарынан емеспін. Жарайды ма? Жарайды. Мен саған қармақ лақтырмаймын. Жарайды, рахмет. Келістік, келіскен сияқтымыз, е? Енді бағанадан бері енді қызықтырып жатырмыз ғой, Өркеннің Наргизіне құсайды, қызғаншақ емеспін дейді, онда тұрған іштеңе жоқ дейді. Менің ойымша кәдімгідей жылы-жылы жауаптар беріп жатыр шымылдықтың ашылуына ықпал ететін. Негізі шымылдықты ашылсақ. Ашасын ба? Иә, ашылайықшы. Бәлкім бір көргеннен ғашық болатын шығар, кім біледі, иә? Ендеше шымылдық ашылсын. Алғашқы кездесу, енді бірінші рет бір-бірін көрді ғой енді. Қалай әсер? Күшті, әдемі қыз. Лифтта кездесіп қалған кезде есіңе сақтап қалған жоқ па едің Мұса сен? Есімде жоқ. Ондай бір көргеннен есте сақтауға білетін жоқ дейсің ғой. Мен негізі андай бірдеңенің астын сызып қаттырақтан деп түртіп алмасам, көп нәрсе есімнен шығып кетеді негізі. Мән беріп қарамасам, әсіресе есімдерге келген кезде тез ұмытшақпын ба, авиацияға нәлім адап қоямын соған. Үміткердің есімі кім? Ая Жан, Ая ұлым, Күләш, Жәмира. Мәссаған Ая ұлыма, Ая ұлым басын? Аян. Аян, Ая. Екі әріпін жаттапын басында. Соған да рахмет, е? Ол ренжейтін нәрсе емес шығар деп ойлаймын енді басында, енді ғана таныстық, бір ғана есі. Бірақ Бексұлтан ренжіп отыр мына жерде, не дейсің Бексұлтан? Жоқ, айтамын да,
Мұсаға айтам да, аспанға көп ұша берме деп. Памятіне де, памятіне де не сияқ болады да, кішкене. Кішкене жерге түс дейсің бе? Иә, жерге түс жалпы. Бірақ бір ашылған кезде мен байқадым, Мұсаға бір ұнап тұрған жоқ сияқты. Мұса ұнатпады ғой деймін, сен просто. Жоқ, Бексұлтан негізі мына жерде сіз әлі отырып көрген жоқсыз, отырған кезде анық естілмейді дауыс. Жоқ, дауысында емес, просто Мұса өз түрінен беріп қойды да, енді Мұсаны білмей, аспаннан жерде отырсың ғой, иә? Жоқ, қай жақта отырсаң да адамда көз бар ғой. Қайықта отырса да тура солай көреді. Солай көріп тұр Бексұлтан. Жоқ, Бексұлтанға мен жауап берейінші, ол аспанда шүкенді, брат, оның жұмыс қой аспанда шүкенді ұшады. Жоқ, сендер мағынан тура қабылдамасаңдаршы, теңіздің түбіне түсіп кетпесеңдерші, олай қабылдамаңдар, просто бетінде көбік сияқты қалқып жүрсеңдерші. Сөзінде астары бар, сөзінде пікірі бар ғой. Мен оған аспанда ұшып жүр дегенде, күнде жұмысында ұшып жүр деген жоқпын. Оның бір аспаннан жерге қарай сәл түс деген сияқты айтып отырмын. Таза ауа жоқ деген. Ал ана дауысын, көзін дегенді мен айтып отырмын. Мұса түрінен білдіріп қойып отыр, ұнатпаған сияқты деп. Болды, одан артық анандай дау болатын. Жоқ, пікір мысалы маған да тиіп отыр, например, біраз адам айтты. Мүмкін, например, біздің аспанымыз сендерге жер болып көрінетін шығар деп айтқым келеді осы адамдарға, бар ғой. Сен де аспанда жүрсің бе? Жоқ, мен біраз адам просто маған айтады, сен де аспанда жүрсің деп. Осы пікірді мен бірнеше адамнан естігем. Мүмкін, керісінше, біздің жүрген жеріміз сендерге аспан болып көрінетін шығар деп айтқым келген шығар, Камила ханым. Сенің аспаның мен үшін күнделікті жүретін жерім деген. Солай негізі. Бірақ енді негізі Бексұлтанның пікірі қаншалықты орынды. Жаңағы алғашқы көрген кезде Аянаны бір түрінен білдіріп қойды, қатты ұнатпаған сияқты. Сен сондай мағынада айттың ба? Иә. Өзіңе көп сен кәдімгідей тура мағынаны түсінбей отырсың ба? Не болып тұр саған өзі? Әлде неяқта Мединаның? Мен сен аспанда көп ұшпа, жерде жүр дегенге мен кәдімгі тікелей бар ғой жұмысымды. Сол нәрсені тікелей қабылдап отырмын. Ой, мынауың кәдімгідей қаяққа қарап отырсың сен кішкене эфирде отырғанды ұмытпасай. Жалпы айтып жатырмын мен саған. Шымылдық ашылғаннан кейін. Мұса, привет. Енді қара Бексұлтан, қызды ұнатып тұрған жоқ сияқтысың сен. Түрінен білдіріп қойып отырсың деп отырмын. Жоқ, мен түсіндім. Енді былай болып тұр да, жаңада мына жерде таныстық тоқтады ғой. Кімдікі? Боталардан алдым. Бір білеміз кәдімгі жерден алып жерге салдық қой, сені қыссеке қылды, сені ананы провокатор қылды, үйттік бүйттік та соңында олар кеше шешімдерін қабылдап келген болып тұр. Сонда мына екі ортадағы адам үшін бір бірлерін жерден алып жерге салдыңдар да, ең соңында бұлар айтсаңдар айта беріңдер, өздерінің кім екенін дәлелдеңдер деді да, олар шығып кетті. Сол сияқты болады да, енді ғана ашылды, қыз әдемі, маған ұнап отыр. Жоқ, қайдан мен? Просто сен басында бәрі сөйтіп айтасың, енді мен сені танимын ғой былайынан. Сен ұзақтан білесің де, бұрыннан білесің да, тыңдашы бауырым. Аха. Мен бұрыннан білесің, мен эмоцияны көп көрсетпеймін. Мен негізі ішіндегі эмоцияны вау деп көп көрсететін адам емеспін. Эфирде болсын, сен вот именно эмоцияны мықты көрсетесің негізі. Гаптың басы, бұл кісі енді кішкене өзін өзі көрсету, сол жағынан кішкене сөйлеп енді анау құласаң нардан құла деп айтады ғой. Сөйлеген бәрі өз өзін көрсетіп ұсынғанға тиісіп отырған шығар. Эмоцияға тиіседі. Мысалы, менде эмоциямен тиісіп бастады ғой адамдар. Ол қайдан біліп қойдың, ол амандасты кәдімгідей отырды, бірақ деді ма саған? Жоқ. Кенже, қарашы енді, сен айтып жатсың көрсету үшін, сөйлеу үшін деп. Бұл жер пікір айтатын нәрсе ғой, иә? Пікір айтатын жер. Мен пікірімді айтып жатырмын да, мысалы танығаннан кейін айтып жатырмын. Егер мен танымай осындай бір қате пікір айтсам, онда сен осы жерде сөйлеуің орынды. Бексұлтан, сен мен білемін. Отырдық бір жерде деген сияқты. Енді соны айтып жатырмын да, бұл жерде көрсету деген мағына емес. Егер мен пікірімді қабылдасаң, қабылда. Мұсаның аяғының размері қанша, сен күшті білесің ғой. Жоқ, кенже, сен кәдімгідей бір мұсаның бір қазақта мен Бексұлтанды түсінбей отырсыңдар, жігіттер. Бексұлтан қазір жаңағы Мұсаның авиацияда жұмыс істеуі жайлы айтып тұрған жоқ. Бұл бір, осыны нақтылап алыңдаршы. Бексұлтан бұрыннан бері таниды Мұсаны және айтып отыр. Мен сені енді біраз уақыт көрмей, содан кейін қайтадан бір студияға келіп отырмыз ғой. Чуть сен аспанға ұшып кеткен сияқтысың, бауырым, кішкене жерге түс деп отыр. Қыздың жаңағы жүзін көріп шымылдықты ашқан кезде де бір өзіншеме бір түрді жасама деп кәдімгідей енді досы досын сынап отыр. Және досы да досына жауап беріп отыр. Жоқ, олай емес деп. Бірақ бәлкім енді мысалы, Мұса мына жерге бірінші рет шыққан кезде, Аяна кірмей тұрған кезде не деді? Мен талаптарымды ауыстырамын деді. Мен бұрын талабым нақты еді. Ауылда тұру керек. Келін. Қазір ондай талап бәлкім жоқ деді. Ол талаптың ауысуына не себеп? Өйткені қараңдаршы, мына жерде отырған қыздардың барлығы ауылға барып келін болуға дайынбыз деп айтты енді ресми түрде. Тек қана айтпаған бір ақ қыз бар бұл студияда, иә? Ағырке. Неге Ағырке кеше ренжіді? Кеше YouTube-тағы болған әңгімеден басталған дүниелер ғой бұлардың ренжісі. Не бопты YouTube-та сонымен?
Мұса келші мұнда. Ох, Мұса келші. Келді, сенің маған жасаған өзің мойындасайшы. Керемет. На самом деле, мен оның қолынан ұстадым, бірақ мен қолынан жібермей қойды. Жібермей қойды. Жібермей қойды, мен айтып тұрмын ғой. Жайт осылай болды міне. Міне. Мен Мұса шынымды айтады. Енді ақталудың керегі жоқ деп ойлаймын енді. Білмеймін мықтан. Қалжың. Мұса, енді сен жігіт еркек ретінде мойындасайш, ондай болған жоқ қой. Сабыр, қалжың ғой барлық сен. Қалжың ғой құрсын. Деп, ағырке кәдімгідей ренжіді. Бүгін енді жалпы нүктесін қойып жатқандай болды. Бірақ дегенменен, сен сезіп жүрсің бе жалпы Мұсаның бір... Негізі Жанғали Мұрза осында әңгімесін айтып отырған, соның арасында мен Мұсаны тығып жіберді. Мен осында отырдым жаңағы. Мұса келді, мен амандасты. Амандасып бір 3-4 секунд қолымды жібермей тұрды. Оны Жанғали Мұрза көрді, ағырке жібермей тұр Мұсаның қолын деді. Мен ол әңгімені естіген соң былай қарадым, сосын Әлібек Мұрза мені шақырды, мен барып айттым осындай деп. Сосын Мұсаны көріп қалдым, келді өзің мойында байт дедім. Что олай болмағанын. Сөйтсен ол келісінше. Енді халықтың бәрі неті ойлайды ғой жаңағы. Ағыркеде кетер емес екен, өзі қолын жапсып ұстап апты деген. Маған ондай әңгіме керек емес. Сенің кесірінен мен өзімнің репутациямды бұзғым келмейді. Сен сияқтылардың кесірінен. Жарайды ма? Және сенің қармағыңа түсетін осында жаңағы құндыз бар, бота бар, ол сияқты қыздар емеспін. Мен өзімнің қонымды білетін қызбын, жарайды ма? Қауіпті сөз айттыңыздар. Мен бұл жерге өз үміткерімді жаңағы күтіп отырмын, және менің өзімнің талаптарыма сәйкес келетін ер азаматты күтемін. Сен менің талғамдағы жігіт емесің. Менің артымнан жүгірсең де, үйленем десең де, мен саған ешқашан тимеймін. Бісміллә. Құндыз жақынырақ отырды. Былай ғой, негізінде мен жаңа Ильястан кейін ашуымды әрең басқам. Қазір ашуланбай сөйлеп көруге тырысайын, жаңадан келген қызсың ғой, енді кішкене шаңырақ қарап сөйледің деп ойлаймын. Маған қарап сөйледің деп ойлаймын, жаңа сөз маған қарап айта аласың ба негізінде? Конкретін жауап бере аласың ба? Мен Мұсаның артына жүгіргенім бар ма? Дәлел бар ма? Жүгірген емес. Дәлел бар ма? Көрермендерді бәрі айтып жатыр. Көрермесе өзің сөзіңе жауап бере аласың ба? Дәлел бар ма? Дәлел бар ма? Мұсаның қармағына ілінген ме? Дәлел бар ма? Мұсада үміттеніп жүрсіңдер ғой бәрің. Жоқ, негізі... Құндыз қазір ашу басуға тұрсып жатыр. Айтар сөзі жоқ емес, бірақ енді анайы сөз болып қалама деп қорқып отқан сияқты. Қазір кенже, сенен алуы мүмкін ашу. Неге орындарыңды ауыстырдыңдар? Не себепті отырдың жақынды? Құндыз ауысайын іштеді ма? Микрофон. Мені бетіме қарап айтсыншы, орында ауыстыр іштеді. Бетіме қарап айтсыншы, сол сөзді айталам екен дегенге орын ауыстырған ғой. Бірақ енді ағыркенің айтқаны, мен жалпы сенің қармағына ілінбейім деген сияқты сөздер ғой. Бірақ мысалы нақты Ақбота мен Құндыздың есімі айтылып кетті. Құндыз қазір енді жиналып жатыр, не? Қалай енді эфир мәдениетін сақтай тұра жауап беруге болады деп. Бота, сенің атын аталды, жауап берсін бе? Мен не айтарымды біліп отқан жоқпын, бір аяқ астынан осылай айтып қалды. Ағырке, мен сіздің тарапыңыздан ондай әңгіме күткен жоқпын. Сізді өзім жақсы көріп, іштей сыйлайтынмын, қарап қандай керемет қыз, қандай өзінің құнын білетін жақсы қыз деген сияқты. Бірақ мынау айтқан сөзіңізден менің алдымдағы өзіңіздің дәрежеңіз түсіріп алдыңыз. Сіз айтты екенде олай болып қалады емес, және де егер де мен сезімім Мұсаға болса, Мұса, мен өзім айтушы едім саған, Мұса, менің саған сезімім бар еді деген сияқты. Мен басында болмаған екеуміз жаптық ол әңгімені. Және де халық айта береді, ағырке жаңадан келіп жатсыз ғой, сіз жайлы да кейін айтатын болады, ой, ағырке мынандай деп. Сол кезде біз сіздің бетіңізге бас жатсақ, сол кезде айтыңыз бізге. Қазірше мен сізге ешқандай жауап бермей қояйын. Мен өзімнің ойымды айтуға қолы шығар. Әрине, құқылы сіз, мен де сол сияқты өзім ойымды айтып отырмын. Бұл жерде өз ойыңды айтып отқан жоқсың, сен көрерменнің ойын айтып отырсың. Сен өзің үшін жауап бер, сен болашағың үшін жауап бер, сен бұл жерде әлі отырасың ағырке. Вот сол кезде мы с тобой поговорим, хорошо? Сен қазір мен пока білмейсің, мен сені де білмеймін. Сен үшін қазір мен ештеңе айта алмаймын. Мүмкін сен менің осы жерде отырып қылығымды көріп айтып отқан шығарсың. Қазірше саған хорошо, флаг в руки дейді ғой, айтса айта берсін. Шахмырза, мен шығып кетсем бола ма? Ашуланып тұрсың ба? Жарайды, рұқсат. Қазір кәдімгідей Құндыздың түрі ауысып кетті. Мұса, енді бұл сөздер саған айтылып жатыр. Аяна, сіз естіп отырсыз, иә? Естіп
айтып отырмын. Жаңағы шығып кеткен дұрыс болмады негізі. Дұрыс болмады ма? Я спокойно қабылдап. Нүктесін қою керек еді дейсіз ғой. Жаңағына негізі нүктесін қойып кетті и тұрта қайтадан бастады алдындағы видео. Негіз Ағыркенің айтқанына келісесіз бе жалпы? Дұрыс айтты ма? Ағырке дұрыс айтпады әрине. Бірақ өзінің орны бар. Мен айтып кетейінші тағы бір рет. Өткені жаңағы екінің бірі жаңағы маған жазады. Муса туралы және фан страницалар да көбейіп кетті. Бәрі маған жазады, Муса мен қосып жатыр. Мен нақты нүктесін қойым, Муса менің талғамдағы жігіт емес деп тағы бір рет айтамын. И және көрермендерден сұрағым келеді. Мені қайта-қайта осылай қоспаңыздар дегеніңіз келеді. Аха. Малика. Сізге Ағырке, сіз кеше ғана келдіңіз, сізге қатты внимание жетіспей жатыр ау деймін. Шынмен а? Сондай болып тұр ма? Внимание жетіп жатыр. Тоқтай тұрыңыз, тоқтай тұрыңыз, мен өзімді айтпын. Сіз жерден түсіңіз, шын айтам сізге. Муса да сізді алайын деп атқан, құшынып тұрған ешқандай несі жоқ желание сізді алуға деген. Алмайды да сізді, шын айтам. Ауылда тұрмайтын, қырсығатын, үйдетін-бүйдетін қызды кім алады? Болса Малика енді жаңа шыға салып айтып тұр мен деген. Енді қара, мен Мусаға вообще үміттеніп жатқан жоқ. Мен келесі алып талабымды ашық айттым. Көнген жігіт келеді. Көнбесе онда сіз деген қыздардың жабысқанына үйреніп қалған ғой, жаңағы отказ бергеніне өзі жаңа түрі бұзылып кетті деп ойлаймын мен. Жоқ ей, ол вообще мәселе. Малика, сен басқа сұраққа жауап берші. Жаңағыда жаңадан келген қатысушылардың белгілі бір құқықтары кемірек болады, иә, сонда түсінгенім бойынша. Басында сөйлемеу керек қой. Сендер бүйтіп айтасыңдар ғой. Ей, сен жаңадан келіп алып не айтып отырсың? Сонда қашан құқыққа ие болады толығымен сендер сияқты ойындағы пікірді ашық айтуға, кәдімгідей ішіндегі дүниесін мен бөлісуге қашан құқық алады? Енді сен білесің. Бұл моментте құқығы бар, шақырмыз. Кез келген уақытта құқығы бар. Онда неге жаңағы сөздің басында айтасыңдар енді? Жаңадан келіп алып деп. Құқықтан айырып атқан жоқпын ол кісіні. Шын айтамын. Кезінде арайлымға да солай тескенсіңдер. Жаңадан келіп алып өзіңе көп алып кеттің деген сияқты әңгіме ботаның тарапынан айтылған болатын. Енді сен қазір Ағыркеге айтып отырсың соны. Жоқ, Шақмырза, Камила ханым, мен ешқашан да ешкімнің құқығынан айыруға хақым жоқ. Жоқ, бұл жер әлде әскер сияқты ма? Жаңағы жаңадан келді, бұрыннан қатысушы деп. Біз бұл жерде бәріміз бірдейміз, теңдейміз. Бірдейміз, теңдейміз, мен оған ешқандай қарсылығым да жоқ, күмәнім да жоқ. Сіз өз ойыңыз айтыңыз, енді мен өз ойымды айтып кетуге мүмкіндік беріңіздерші, пожалуйста, өз ойымды айта кетейін. Сізді талғамыз Муса емес екен, иә, оны өзіңіз айттыңыз. Бірақ причем тут ол жерге әкеліп, Бота мен Құндыздың ара қатынасын қосуға? Сіздің атыңыз аталды ма? Причем тут оны әкеліп қосуға бәрібір атыңыз аталды. Мен өз ойымды айтуға ол жерде құқым бар. Өзіңіз ғана айттыңыз ғой, біз теңдей бір жерге отырмыз, құқығымызды айтамыз деп. Малика, тоқташ, мен сізге жауап беремін. Өзінше қыз, өзінше деп Күлше қыз, ба? Кім еді кеше? Күлше қыз дедіңіз ғой? Күлше қыз, иә. Күлше қыз. Күлше қызды ауыстырамыз ғой деймін, или мен ауысам ғой деймін, осы жерден бастап. Сіз ауыстырсаңыз. Мен айта кетейін, иә, осыған дейін айттым. Басында ана жерде мен саған қармағымды тастамаймын да дедім. Содан кейін қоя салуым керек еді негізі. Одан кейін тұрдым да сен өзің қайттан бастап кеттің да? Өзің соғысты аштың жалпы. Саған сөйледім ба деп. Мына аудиторияда осы жерде талқыланып отқан нәрсеге әр адамның ой пікірін айтуға құқысы бар. Сол сияқты Маликаның да. Сондықтан сен Құндызды айттың, кімді айттың тағы да. Сен келесі алып жаңағыдай мен келесі алып деп айтамын. Келесі алып деп айтамын. Неге? По факту ол по факту. По факту. Жоқ, үйтіп ұлыңды шашпай қой. Олай ұлыңды шашпай қой, кім ренжіме. Бірақ шыны керек, сен сияқты мінезі бар қыздан, сен сияқты мінезі. Мен кеше түйіп қойғам, сенің мінезің бар екен. Сол үшін сен де мен талғамда емессің. Талғама жақындай алмайсың сен. Так что, рахмет. Онда былай сұрақ кетейінші, Муса, сен жалпы жаңағына отырып айттың ғой, мен ауылда жалпы тұруға, тұру керек деген шартымды алып тастаймын деген. Бұл да бір не ғой енді? Жоқ, намек емес ол. Шақ мырза, мен айта кетейін осы жерде. Қалай енді? Гүлмира айтты да мына жерде, жаңа түрі бұзылып кетті, анау мынау мына жерде тұрып, біз анау шала молдалар сияқты пәтуа шығара беретін бар ғой. Сондай сияқтымыз, жаңадан бері отырмыз да, сен қыз деген сияқтысың, сен андайсың, сен мынандайсың. Сендер кішкене толық білмей жатып. Бірақ енді онда біз де шала молда шығармыз, өйткені Ағырке келгелі бері сенің іс-әрекеттерің Ағыркенің сөзін растайды жалпы. Оны біз де көріп отырмыз. Жарайды, бұл тақырыпты қазір жалғастырамыз. Бізге қазір құлағымызға айтып жатыр сыртта. Екі адам арасында кәдімгідей түсінікті болсын айтайыншы, сөз таластыру болып жатыр, жалпы разборка болып жатыр. Ол кім, не үшін келді, не... бір сөзбен түйіндесек, Ағырке айтады,
жігіт мен үшін күрессін, мен жігіт үшін күреспейім дейді. Және талғамдағы жігіттерге, талғамдан шықпаған жігіттерге бірден айтам дейді. Және бұл сөзге ренжіп жатыр біздің қыздар, енді нақты атын айтқаннан кейін. Бірақ ойыннан қашанда өрт шығады. Жаңағана мысалы біз Ақбөпе келгенде тікелей эфирінде қалжындадым деп Бекболаттың кәдімгідей Гүлсезім мен Ақбөпе жекпе-жекке шықсын онда деген сияқты дүниелерін айтқанын талқыладық. Қалжын ретінде талқыладық, енді қалжын ретінде қалама деген үмітпен талқыладық, бірақ шынымен де Гүлсезім жекпе-жекке келген сияқты. Мақсаты не, кенженің жүрегі ме, кім білет? Оның қазір енді видеосын дайындап жатырмыз, дайын ба? Дайын болса көрейік онда. Е, дыбысы жоқ мына жерде, бірақ кәдімгідей бұл жерде. Кенже, қалай ойлайсың? Мүдде не мына жерде? Соңғы мақсат не? Сенің үміткерің? Менің үміткерім... Екеу де сенің үміткерің? Біреу бұрынғы, біреу қазіргі. Қазіргі менің Ақбөпе үміткерім. Оның ешқандай күнәсі жоқ жалпы. Өйткені Ақбөпенің атын талқылаған кеше эфирді әзілге салып айтқан мына кісілер ғой. Бірақ енді Ақбөпе барған жоқ қой Гүлсезімнің үйіне іздеп. Гүлсезім келіп отыр ғой, неге? Гүлсезім келді, енді прямой эфирларына кірген ғой, прямой эфирға кірген ғой екеуі, Бекболат екеуі. Жоқ, енді Гүлсезім не мүддемен келді деп ойлайсың? Ол жағын білмеймін енді, ол жа пәлен деп айта алмаймын. Енді менің ойымша Бекболаттың намысын қорғау үшін келген сияқты, білмеймін. Жоқ, негізі мен жаңа енді прямой эфирде айттым ғой. Арманың орындалды ма міне? Мен вообще ойлаған жоқпын келеді деп. Бірақ жаңа мен де жүгіріп... Мен шақырдым ғой өзім. Иә, енді мен келеді деп ойлаған жоқпын. Онда неге шақырасың? Жаңа Гүлсезім келші, мыналардың барлығы маған жабылып жатыр жоқ, деді ғой. Жоқ, енді қыздар, бұл әрине қазір енді астарлап, мақтамен бауыздап айтып отырмыз, бірақ қараңдаршы. Сендер қазір мысалы Құндыз өзін әрен ұстады, бірақ ұстағаныңа рахмет. Дұрыс, енді бұл студияның ішінде болған әңгімелер әсер етті демек. Қанша ашуланып тұрсаң да, сөзбен шешуге болады кез келген мәселені. Ақбота ашуланбай жауап берді, бірақ бір сөзбен айтқанда, қазір мына видеодан сендер не көрдіңдер қыздар? Екі қыздың белгісіз бір себептермен сөз таласып тұрғанын көрдіңдер. Мақсаты не деп ойлайсың бұл? Мақсатын енді өздеріне мәлім деп ойлаймын, бірақ енді өте жаман көрініп тұр, жа келдесе енді істейтін жұмыстары жоқ па деймін да, келе қалатын бір қыз болып тұр. Бота, енді осыны көрермен былай қабылдай алмай ма? Сонда екі қыз бір жігіттің жүрегі үшін таласып, осындайды жекпе-жекке шығатын күнге келдік па деп ойлай алмай ма? Және сол ойлаған көрермен осы жаққа қатысушы болып, ақерке сияқты осыны тікелей эфирде қыздар не істеп жатсыңдар? Түсінемін, Мұса, бірақ енді мен ондайды түсінбеймін. Мен ондай емеспін деп айтса, қай жері кінәлі? Дұрыс айтасың, Малика айтады да, ешқашан деп айтуға болмайды. Ағырке, біз бәлкім жадағы жекпе-жекке үшіншісі болып қосыласың. Жоқ, рахмет. Мен оларды айтпай қойшы. Ештеңе, ағырке, бізге туған күн сізге де туы мүмкін. Нәзірге басқа жігіт қатысушы келуі мүмкін. Мұса талғамыңыздан шықпаса, Ноудан келген жігіт қатысушылар сіздің талғамыңыздан шығып, сол қалмаққа қалай өзіңіздің ілініп қалғаныңызды байқамай қалуыңыз да мүмкін. Бұл өмірде бәрі мүмкін болмайды деп ешқашан айтуға болмайды, түсіндіңіз бе? Мен де айтып едім ғой. Мен ештеңе дегенді. Оны алдағы уақытта көре жатамыз, жарайды ма? Көруін көреміз әрине. Жоқ, сен неге Ақеркеге тиісіп отырсың? Сонда Мұсаға отказ берген үшін тиісіп отырсың ба? Енді дұрыс қой өзің. Жоқ, неге сендердің бесің қармаққа деп? Мұсаға отказ берген үшін тиісіп отқан жоқпын. Сонда шынымен барлық қыздар іліне беру керек пе? Ілінбеймін деп отыр болды. Ілінбесе ілінбей қойсын, мен де ілінген жоқпын ғой оған. Сосын айтайын, не үшін мен тиісіп жатырмын Ақеркеге? Себебі бұл Ақерке басында айтты, ең бірінші айтқан кезде бүйтіп айтты. Можете тишину, пожалуйста, соблюдать? А, мама, гора. Такая городская, да, прям? Конечно. Бүйтіп айтты да, осы жерде отқан барлық қыздар и соның ішінде Құндыз үй бота деп айтты да. Сіз айтатын кезде бірінші Құндыз үй бота деп айтуыңыз керек еді, или барлық қыздар деп айтпай қойыңыз. Енді көрермендер сырттан солай көрініп тұр, мен де солай көрініп қалам деп тұр. Малика, не үшін сөз түсінбей тұрсың сен? Мен барлық дегенді кіріп отырсың, неге кірмеймін, бәрін жабылып отырсыңдар. Жабылып отқан жоқпыз. Мен айтсам болады ма? Мен барлық деген жоқпын, мен көбісі дейді.
көбісі емес, ол екі уақ деп айтуыңыз керек еді онда. Мен өзім білемін ғой. Мен де өзім білемін онда. Сізге қарсы шығамын, шықпаймын ба? Кім қалай айтқаны түсінікті ғой. Аяна, енді қараңызшы. Сіз таңдап келген қатысушы үшін осындай мына қыздардың арасындағы дау әлі таусылмай жатыр. Бірақ ертең осы дүние сіз бола тұра қайталанса, онда тұрған іштеңе жоқ деп ойлайсыз, е? Қайталанбайтын шығар. А қайталанды, Саша? Мен алып кетем ғой. А, мен алып кетем өзіммен бірге дейді, е? Мұса. А, міне. Жана, ағырке сіз, е? Сіз ағырке айтып отырсыз, мен өзім білемін, мен не айтсам да өзім білемін деп. Онда мен де барлығы да менің аузым бар деп, өз білгендерін айта берсеңе болады. Жоқ, мен айта беріңіз, сіздің де аузыңыз бар, әрине, сіз айта беріңіз. Нет, надежа. Мен жаман ештеңе айтқан жоқ. Сіз енді менің неме? Сіз мына жақта бүткіл қыздарды комментарияны жігіттен өліп отырғандай қылып тастадыңыз да? Мен соны басымда ашып алғым келген соң айттым. Басымда ашып алған соң. Мен Мұсаның кесінен өзімнің репутациямды бұзғым келмейді, және менің артымнан ертең үміткерлер келеді, мен соны күткім келеді. Сен өзің үміт беріп отырсың ғой, қолыңды созып тұрсың ба? Ол келіп амандасты. Ну вот именно, вот амандасқанда ештеңе жоқ. Содан бітті. Енді жаңа просто сіз айттыңыз да, айттыңыз. Сіздің түсінігіңіз түсінігі жоқ екен. Бүткіл қыздарды жер қылып тастадыңыз жаңа сіз қатты айтып. Ешқандай да жер қылған жоқ, енді сырттым. Эфирден тыс көрген кезде мен солай ойладым. Ертең халық мені де солай ойлап қалады, сол үшін мен қазір айтып алайын, маған керек емес деп қана айтты. Давайте просто екеуі қолын ұстасын да, осы жерде бітті дейді и все. Сен қол ұстасқаннан басталып тұр ғой бәленің бәрі. Қол ұстаспай бітті деп айтасың. Жоқ, соңғы рет деп па? Соңғы рет қол ұстасын деп. Мә, үміткерің сен кәдімгідей рұқсатын беріп жатыр. Бірақ оған ағырке дайын емес сияқты. Иә, Бота. Аянаға айтып кеткім келіп отыр. Аяна, Мұсаның енді біліп жатарсыз, Мұсаның өзінің сондай қалжыңдайтыны бар негізі. Енді оның бәріміз көрдік, жаңа мен де көрдім, ағыркенің қолынан ұстап қалғанын Мұсаның өзі. Ондайы бар Мұсаның, просто енді ағыркеге айтар, ағыркенің айтып отқан дұрыс. Жаңағы басын шешіп, ашып айтып отқан дұрыс. Бірақ та жаңағы Бота құндыз деп жаңағы айтып кеткені болмады негізі. Қыздар, жігіттер айтып болдыңдар ма? Болдыңдар ма, айтып болдыңдар ма? Иә, сен қазір айтасың ғой, біз Мәриямды жіберейікші, Мәриямның жаңағы тісі ауырып тұрған сияқты, иә. Бағанадан бері кәдімгідей қиналып отыр, Ілиясқа кәдімгі бүйтіп жантайып, иә, шығарып салшы қызыңды, иә. Біраздан кейін қайтып ораласыңдар. Иә, не айтқың келеді мысалы? Былай ғой. Қолын ұстап, мен сөз салып, кәдімгі сема ұнайсың деп бір әңгіме айтқан сияқты қылып көрсетіп жіберіп жатсыңдар да. И мен осы жерден точкамды қойып алайын, анау мынау деген әңгімені осы жерден тоқтатсақ, ол жай ғана кеше танысқаныма қуаныштым, қош келдің деп қолын ұстап амандасқаным, жылы жүз танытқаным. Содан кейін мына жерде тұрып енді ой, менің вкусымдағы емес, анау емес деген әңгімені осы жерден тоқтата салайық, кім ұрыспай ақ қояйықшы, қыздармен ұрыспай ақ қояйықшы, өтініш. Сосын қыздар, мен айтып отырмын әлі, кім мінезіңіз кереме деген. Айта бер. Ер азамат сыйлаңыз жалпы. Мен тыңдап отырмын. Сосын кім Гүлмира сағанды айтып отырмын да, мен қарсы емеспін. Негізі қыз баласы тілінен табады көп нәрсені. И сосын мен басында айтқам, қыз баласының еркекпен салғасқанын мен өте жек көремін. Бір ә десе мә деп отыратын болса, еркек ол дұрыс болмаса да айтып отырмын, кім Гүлмира. Екеуің қатты ұқсайды екенсіңдер мінездерің бар ғой. Өзіме қатты ұқсатқаннан кейін жақтап отырмын да негізі. Бұл қыз тек қана өзін сенен алып қашқаны үшін ғана кінәлі. Мен подкат жасаған жоқпын. Подкат жасаған жоқпын. Сен де оңтүстіктікі емессің. Ол подкат емес. Кеше мен айтып отырмын қазір, амандасып қош келдің дегенімді сен қазір қалай дейді, тоқта, мен айтып отырмын, кім? Тоқта, Гүлмира, алып жатқан кезде сен соны неге мойындап айтпадың? Мен сөйлеп отырмын. Иә, мен қалжыңдап ұстай салдым, ал неге сен ағыркенің өзі ұстап алды деп айттың? Мен сол жерде айттым, ер адам ретінде мойындашы Мұса деп шақырып алдым ғой сен. Неге сол кезде егер қалжың болып жай келіп амандаса салған болсаң, неге сол жерде мойындамадың, маған жала жаба салдың сен? Видеода не деп тұр жалпы? Сен айттың, мен ренжіп кетіп қалғаннан кейін мойындағансың. Микрофон бетіп жүре бер екенсің. Сен кетіп қалғаннан кейін мойындағансың. Видеоны көрдік барлығын. Бұл барлығы қалжың еді, кім? Иә, айттың, айт. Білемін ғой енді қалжың екен, енді соны айтып жатырмын. Неге мынандай нәрсе, үлкен ғой, внимание өзіңе шақырып жатсың, түсінбедім, айтшы. Внимание аударып
жатқан жоқ өзіне, тек қана жаң, бір сөзіне ап түсінбей қалдым. Сен керек емес, сен маған ұнамайсың деп бол. Сол сөзді сен көтер алмай қалдың. Түрің бұзылып кетті. Датова қызды көрген кезде жаң, эмоцияң шықпай қалды. Бір түрлі болып қалдым да отырдың жерде. Уақыт көрсетеді оның бәрін. Былай ғой. Ауызбен алаңға кетті. Мен айтып кетейінші не болғаны. Бұның барлығы қалжыңнан басталды. Дұрыс, қалжың болды. Бірақ ол жаңағы мына жерде бізде реклама барысында YouTube каналымыз бар. Оның да белгілі бір көрермендері бар. А, сондай ма? Оны көрсетіп қойды жаңа. Жоқ, сен сол кезде өзің әзір ретінде айтып отырсың және я қолын жібермей қойды деп Жанғали қалжын деп содан кейін оны айтты. Я, бірақ соны бұл қыздың ашуланып отырған себебі қазақша перевод парақшалары дейді. Сен түсінбейсің өткені Мұса. Мен түсініп тұрмын. Қосып атыр, мені өзі барып Мұсаға жабысты деген өсек кетті артымнан дейді. Соның бәрі баған керек емес деп түсіндіріп отыр. Соның басында айтып алайын деп отыр. Сен түсінбей отырсың Мұса. Мен түсініп отырмын оны сен. Бұны барлық адам түсініп отыр. Сен тұрдың да ешкім түсінбеген сияқты бүйтіп алып қайтадан түсіндіріп беріп отқаның білмеймін ғой қалай. Не түсіндің сол? Жоқ. Не түсіндің? Гүлмира, сен не бұлданып отырсың, түсінбедің? Мен бұлданып отқан жоқпын. Енді өзің жай ғана сен маған Мұса ұнамайсың деген үшін қыз кінәлі болып отыр. Возвращением деп қой. Жоқ, қара. Ол өзінің сол нәрседен қорытынды шығарып айтып жатыр, түсіндіріп. Понимаете, сендер тақырыбына келетін болсақ, енді жасыңдар сөйлемейсіз. Мен айтсам бола ма, ағырке қазір түймедейді түйедей еткендей болып көрініп отыр көрерменнің көзінше. Бірақ мен осы күндері не көргенімді айтайын. Е, Мұса, сен ренжіме. Ағырке студияға кіріп келген кезде Мұса қармағын лақтырды. Иә, оның бәрі қалжың болды. Қалжыңдады ана жерде, оның барлығы камераға түсті. Одан кейін Ағыркенің барып қолын ұстап жібермей қойғаны бар. YouTube-та Ағыркенің көзінше жоқ, Ағырке менің қолымды ұстап жібермей қойды дегені бар. Кеше вальсқа барып, Ағыркеге қолын созып, Ағырке жоқ дегеннен кейін Мединаға бұрып, Мединаны биге шақырып алып кеткені бар. Оның барлығын халық көріп отыр. Парақшалар шығып жатыр. Тағы да бір факт бар. Қандай? Талабымды ауыстырдым, енді ауылда тұрмаймын. Талабымды ауыстырдым, енді ауылда тұрмаса да бола береді деген тағы бір факт бар. Осының барлығын 4-5 факт болып тұр. Осының барлығын жинай келе көрермен не деп ойлайды? Ағырке Мұсаның артынан жүгіріп жүр екен, қармағына ілінгісі келіп жүр екен деп ойлайды. Оның барлығын осы факттарды жинап көрерменге сондай ой салып отқан әрине Мұса. Дұрыс қой енді, я, менің айтып отқан. Онда неге Медина мен бүгін сен Мединаның қасына отырып алыпсың? Бірінші факт. Кеше неге сен вальс Мединамен биледің, қасында ар жақта та баса қыздар болды ғой деп. Ол екінші факт. Үшінші, келген кезде деп жинай берейік онда. Барлығын жинай берейік. Мен өткенде кім мысалы, Арайлымен шай ішіп отырдым ана жақта. Ол факт. Оны өте беретін болса, көрермен ақымақ сонда. Көрерменге сонда ой салатын кейбір адамдар ол дұрыс емес жалпы. Сен ой салып отырсың. Біз емес шығар, қызықсыз. Мен емес, ол нәрсе мен қозғап мына жерге шығарып жатқан жоқпын. Жоқ, қара, бұл мәселе неге шығарып отыр? Өйткені көрерменге ой салынып, пікірлер айтылып, Ағырке оны естіп, содан қорғану үшін, соның нүктесін қою үшін көтеріп отыр мәселені. Бірақ ол мәселе неге туындады? Біз оны талқылаған жоқпыз ғой. Досым, сен айтып отырсың да, қызбен салғаласқан қыз жек көремін деп ше. Сен өзің салғаласып тұрсың ана жерде. Сен қызға айтып отырсың да, просто иә, болды сондай әрекет болды. Жоқ, дос, мен сені білемін ғой, мен сені білемін ғой жалпы. Солай әзілдейсің, жаңағыдай отырсың да, өзінше қыз дейсің, кім еді, Күлше қыз деп отырсың да. Ол қыз ғой, ол қайтесің, оны білесің, ол оған өте қатты ауыр тиетін. Кеше ғана осындай тема қозғалды студияда. Просто иә, болды, кешірім сұраймын. Сен YouTube арнасында айтасың, қаншама халық жаңағыдай айтып отыр, халық айта береді деп. Халық көріп айтады, біліп айтады, ертең әңгіме шығады. Содан кейін кім жаман? Ағырке жаман, одан кейін кім жаман? Мұса жаман, өзіне жаман атты қылып жатсың да? Не үшін тоқтат? Сен түсініп тұрған жоқсың ба? Сонда не үшін екен? Тақырып ашылды. Тақырыптың басы Мұса мен осы екеуі қол ұстап, екеуі мен подкаст жасап жүр екем. Гүлмираны айтып тоқтат, тыңда. Гүлмираны айтып бойынша, сосын Ағырке маған отказ жасап, сол үшін кінәлі болып қапты да, сосын енді бұны Ағыркені біз табалап жатырмыз болсын да? Жоқ, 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 Ағыркені біз демей-ақ қой, бұл жерде табалап жатырық па деген сияқты. Былай ғой, бұл қыз болғаннан кейін қараш. Сен кішкене әңгіме тыңдай алатын едің ғой, не болған саған? Сол точкасын айтайын ба саған? Бұл қыз, сен жігітсің. Сен өзіңді қыз ретінде қойып тұрсың да қазір. Бұған не болды сонда? Бәрібір емес ой, ойын ғой, ойын ғой деген сияқты. Ауыр тиеді қызға, түсінесің ба? Біз жігітпіз, намысым бар ғой, жігітте өтеді де кетеді ол әңгіме. Қайсы сөз ауыр тиеді? Ой, манауың деген кәдімгі, сен натуре балық, сен әңгіме жоқ саған. Мен Бексұлтанның сөзіне қосылып өтейінші. Тура осындай жаңағы Ағырке де Ағырке мен сізге түсініп отырмын. Өйткені мен де Мұсамен қосқан кезде ең жаман ат адам мен болып шыққам. Мен Мұсаның артынан жүгіріп жүрмін, сеған Мұса қарамайды деген сияқты әңгіме болды, иә. Сол себепті жаңағы Бексұлтан
Бексұлтан ғой, иә. Бексұлтан өте орынды айтып отыр. Бұл жерде Мұса, сен қандай жының ұстап отыр, иә? Факт-факт деп. Бірақ сен кішкене қыздармен сөйлескенде өзің артығымен сөйлесесің де, и сол үшін осы тақырып қозғалады. Сен олай жасамай, басқа ұлдар сияқты сөйлесең, ондай қозғалмайды. Былай жасайықшы, Мұса, екі жолың бар. Менің көріп тұрған екі жолым бар. Ақерке, орында дұрыс айтқаның, құрметті көрермен, ақеркемен ешқандай байланысы жоқ, қоспай қойыңыздар. Иә, белгілі бір қалжыңды мүмкін дұрыс түсінбеген шығарсыз. Ақеркенің арнамысына, бір репутациясына нұқсан келмесін. Маған да келіп отырған Аяна бар. Біз жалпы осылай жалғастырайықшы әңгімені. Иә, ақерке дұрыс айтасың, орында қалжыңдамай менді кешіріңіздер. Болды. Ары қарай мен өмірімді жалғастыра берейін. Немесе мен өзім білем, кіммен қалжыңдаймын, кіммен қалжыңдамаймын, не істеймін, не істемеймін. Сондықтан ақерке, сенің репутацияңды өзің ғана ойла, мен өз жағымнан ешқандай әрекеттерді тоқтатпаймын деген сияқты қып та айтуына болады. Қайсын таңдайсыз? Ақерке, ренжіме. Егерде менің тарапымнан саған сенің абыройыңды түсіретіндей бір қадамдар жасап, сенің абыройыңды түсіріп алып жатсам халықтың алдында, қатысушылардың алдында, мен кешірім сұраймын. Бірақ мен өзгермеймін. Үшінші жолында өзгермеймін. Мен өзгермеймін. Рас, мен қалай айтсам екен, енді біреуге ренжіп алам деп мен өзім көңілді жүріп, оған да позитив сыйлап, немесе сондай көңілді жүрсем, менің табиғатым сондай енді. Оның көңілін көтеруге тырысамын деген сияқты. Әзілдеп, өздеріңіз де білесіздер ғой жалпы. Ал енді мен уәде беріп, ертең оны істей алмасам, мен кім боламын? Мен оғында қыздан айырмашылығым болмай қалады. Сондықтан да мен қандай барым сондаймын. Ал енді ренжітіп алсам, абыройым түссе, мен кешірім сұраймын. Одан қашпаймын. Аянаға не айтарың бар? Жалпы, Аяна таныстығың, жалпы мына жерде сендер өздерің жайлы емес, бір-бірлеріңмен сөйлесіп кеттіңдер ғой. Аяна, жалпы енді Мұсаға келіп отырсыз. Сіз жалпы тұрмыста болдыңыз ба? Жоқ. Тұрмыста болмадыңыз, иә? Жоқ. Ғашық болдыңыз ба? Жоқ. Ешқашан? Жігітпен жүрмедің ба? Сөйлестім, бірақ кәдімгідей жүріп, серьезный отношения дегенге мен бармадым. Күшті. Болмады, иә? Соңғы ара қатынасыңыз қашан болды? Не помню даже. Есінде жоқ. Иә, есімде жоқ. Бір жылдан асқан шығар онда? Жоқ, одан көп. Екі жылдан асты. Қандай салада жұмыс істейсің? Мен қазір жұмыс істемеймін. Мен маме помогаю. Қазір анама көмектесемін пока что. Қандай салада жұмыс істеген едіңіз онда? Оның алдында ма Таргет, Инстаграм сонымен айналысқан. Жаңағы SMM саласында. Ілияс, Мәриям, келе беріңдер. Одан басқа жаңағы отбасында анам, әпкем бар дедіңіз. Әкеңіз бар, атаманыңыз. Туған әпкем бар, ол тұрмыста. Мен қазір анаммен бірге тұрамын. Болды. Шетелде тұруға қалай қарайсың жалпы? Сол жаққа. Жақсы. Көшіп, немесе сол жақта өмір сүріп. Мен қазір тоже бортпроводниктің несін оқып жатырмын. Ағылшын үйреніп, неше түрлі тілдер үйреніп, Құдай қаласа 2 айдан кейін жұмысқа кіремін. Ой, машалла. 2 айдан кейін не болады дейді? Жұмысқа кіремін. Кіремін дейді. Өтіп қойдыңыз ба? Әріптесім болады екен бұйырса. Собеседование өтіп қойдыңыз ба? Скоро өтем. 1-2 аптадан кейін. Онда енді бұйырса деп айтты. Бұйырса. Ақбота. Жаңа шетел жайлы сұрақ қойып отыр ғой. Мұсамен сөйлескенде мен білетім, Мұса, болашақта шетелде тұрсам деген негізі ойың бар, иә? Көшіп кетемін десе, Қазақстанды тастап кете аласыз ба? Мен қасында болсам, мен енді ол сұрақ маған ғой тікелей. Мен әйелім болса, енді мен неге алып кетпеске енді өзім ана жақта жүріп. Не, ол сұрақты қою орынды ғой. Сен жаңа ғана біз шатасып қалдық негізі. Кеше ауылда тұру керек еді. Бүгін сен қалжыңдап пікіріңді ауыстырдың ба шынымен? Бұл қалжың болды ма, жоқ әлде сен шынымен де жан талабыңды ауыстырдың ба? Енді ауылда тұру деген шарт жоқ па шынымен де? Содан кейін мысалы шетелге барып тұру мүмкіншілігі бар ма, үйлене салып деген сияқты сұрақтар. Мен шатасып кеттім шын айтамын. Нақтысы не? Дұрыс, дұрыс айтасыз. Ыңғайына қарай десең. Ыңғайына қарай, былай ғой. Ыңғайына қарай болғанда негізі мен ауылдан бастайын десең. Ауылда өзіміз тұрдық. Ауылдың жұмысын істедік. Оны сен бен керемет білеміз, жақсы. Бірақ енді неге барып көрмеске, басқа жерде жұмыс деп, тәжірибе алмасып, ол жақтың тәжірибесін өзімізге алып келмеске деген сияқты. Сондықтан да жалпы мендегі алдағы, Алла бұйырса, ниетте бар. Отбасымды, ата-анамды шетелдерде көрсетіп, иншалла реті келіп жатса. Ал бірақ енді мен жұмыс істеп жүрген кезде, аяғы ауыр кезде ол маған қасымда бола алмайды ғой енді. Анашымның қасында болып, ауылда бір определенный уақыттар болады, сол кезде ауылда тұруға қалай қарайсың деген сұрақ болады. Оның астары сол болады негізі. Ал енді
негізі өзімде сондай ниет жалпы. Жалпы егер мысалы, енді босанып, ананың қасында ауылда болу керек, е? Жалпы 40-нан шығарғанша жалпы. Ләжі барынша негізі анамның ақпатасын алғаны, немесе оларды өзімізге алып келіп, оларға біз өзіміз қамқор болғанын мен қалаймын, себебі. Бәлкім ата-анаң да қалаға көшуі мүмкін. Мүмкін, әбден мүмкін, е. Сол себептен айтқан болдым барлығы. Онда жалпы географиясы емес, жалпы кіммен бірге дегенің дұрыс қой енді. Ең бастысы ата-анаңның қасында болуы шарт. Ал ата-анаң ауылда болса ауылда, қалада болса қалада, шетелде болса шетелде. Иә, енді ауылда мен жұмысым тікелей ауылға байланысты емес, оны өздеріңіз білесіздер. Сондықтан да бұл логичный нәрсе де, көп қыздар жаңағыдай сеніп қалады да, ауылда тұрамын ау, қош мен деген сияқты. Сондықтан енді барлығы менде жұмыс қалада, развитие қалада, сондықтан қала ыңғайлы халыққа тұруға. Түсінікті. Сөйтіп енді қайда тұр десе, сол жақта тұруға дайынсыз ба? Иә, маған біз райымыз. Мен өзім ауылда өскенмін, қалада тұра аламын, ауылда тұрамын. Қай ауылда өстіңіз? Тараза, Жамбыл облысында. Ауыл емес қой? Тараз деген жақсы қалай. Жамбыл облысында, Мерке ауданында. А, Мерке ауданында. Е, түсінікті енді. Жалпы әңгімелерің жарасып жатыр ма, жараспай жатыр ма? Енді ары қарай жалғасуға. Жақсы, жақсы, өте жақсы. Негіз бар ма, ана жерде сырласу кафесі бос тұрғанын айтып отырмын ба? Иә, сол жаққа барып не алайық, танысайық. Сөйтіңдерші, сырласу кафесіне шығарып салайық оны.